Қытай халқының дәстүрлі мейрамы көктем мерекесімен Шэньси өлкесінің тұрғындарын және барша достас Қытай халқы мемлекетінің халқын шын жүректен құттықтаймын. Қазіргі таңда Қазақстан мен Қытай арасындағы қадымды дамыған саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастың жылдан жылға нығая түсуі мәңгі жан-жақты стратегиялық әріптестіктің келесі жарқын белесіне аяқ басқан айқын көрсетіп келеді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың көршілес Қытай мемлекетімен екі жақты қарым-қатынасының орнықты дамуына ерекше мән бере отырып, өткен 23 жылы мемлекеттік сапары барысында Шэньси өлкесіне аяқ басып, Қазақстанның Сиан қаласындағы бас консулдығын ресми ашылу туралы саяси шешім қабылдады. Бұл тарихи қадам алдағы уақытта Қазақстан мен Шэньси өңірі арасындағы қалыптасқан сауда-экономикалық қатынастардың еселей дамуына өз үлесін қосады деп сенеміз. Осы орайлы сәтті пайдалана отырып, қадірлі достар, сіздердің әрбір отбасыңызға зор денсаулық, ырыс береке, ал достас Шэньси өлкесінің тұрғындарына бейбітшілік пен гүлдену тілеймін. Жаңа көктем мерекесі құтты болсын.